чехиялық теннисші петра квитова қандығол қарақшыдан зардап шекті престоеве қаласындағы пәтерде демалып жатқан әлемнің 11 ші теннишісінің үйіне электр желілерін жөндеймін деп кірген адам қарақшы болып шықты ол бірден петраға пышағын жалаңдатқан алайда теннисші сол қолын тосып соққыға төтеп береді нәтижесінде ұры оқиға орнынан табанын жалтыратқан ал чех қызы сол қолын ауыр жарақаттады теннисшілерге жасалған шабуыл спорт жылнамасында бұрында болған атақты штефи графты жеңген үшін югославиялық моника селлеш неміс фанаттары таяқ жеген бір жылы болған гамбургте өтіп жатқан турнир кезінде жанкүйердің бірі мониканың арқасына пышақ сұққан еді